Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Финляндия президентімен кездесті. Бұл фин елі басшысының Қазақстанға жасаған алғашқы мемлекеттік сапары. Қос тарап Қазақстан-Финляндия қарым-қатынасының ахуалы мен болашағын, сонымен қатар халықаралық өзекті мәселелерді талқылады. Толығырақ тілшіміз Эльдар Бақпаевтың материалында. 1992 жылдан бастап тәуелсіздігімізді мойындаған фин елімен дипломатиялық қарым-қатынас жыл санап артып, сауда экономикалық сала қарқынды дамуда. Қазақ еліне тұңғыш рет келген Финляндия президенті Саули Нинистёны елбасы Нұрсұлтан Назарбаев барлық сән салтанатымен қарсы алып, жыл шырай танытты. Қостара бәуелі шағын және кеңейтілген құрамда екі жақты кездесулер өткізіп, өзара іс-қимылдың негізгі бағыттарымен экономиканы өркендету мәселесін талқылады. Финляндия бәсекеге қабілетті елдердің бірі. 2012 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан Финляндия елдері арасындағы сауда айналым 800 миллион долларды құраған. Біздің елдеріміздің даму тарихында ортақ ұқсастықтар бар. Қазақстан мен Финляндия қарым-қатынасы 1992 жылдан бері табысты жалғасып келеді. Біз мейлінше тығыз екі жақты экономикалық және саяси өзара іс-қимылды дамыту ниетіндеміз. Сондықтан да біздің елге сапарыңыз өте маңызды. Біз оның табысты болып, достығымыз бен қатынастарымыз нығая түсу үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Әлемді жайлаған қаржы дағдарысына көптеген елдер әлде етек жеңін жинай алмай отыр. Әлбетте, бұл ретте елімізде фин капиталының қатысуымен 70-ден астам компания экономиканың әртүрлі саласында жұмыс жасауда. Бұл қос елді бірдей қызықтыратын тың бастамаларды бірлесіп шешудің арқасында жүзеге асып жатыр, деді мәртебелі мейман. Астанада Экспо 2017 халықаралық көрмесі өтеді және ондағы басты тақырып болашақ энергиясы. Бұл қазіргі уақытта қай елді болсын қызықтыратыны белгілі. Қазақстан бүгінде жасыл экономикаға көшу үшін бірегей бастамалар жасауда. Тың ұсыныстар Финляндия елінде қызықтырып отыр. Қос тараптың үкімет мүшелері жасыл экономиканы дамыту, білім беру саласындағы ынтымақтастық және Астана мен Оулу қалалары арасында бауырластық қарым-қатынас орнату туралы меморандумға қол қойды. Біз Финляндияны Еуропадағы маңызды сауда экономикалық серіктесіміздің бірі ретінде қарастырамыз. Және екі жақты ынтымақтастықтың әлеуетін кеңінен дамытуды қалаймыз. Мен Қазақстанда фин тарапы қызығушылық танытуы мүмкін көп нәрсе бар екеніне. Сол сияқты Финляндия біз үшін өте маңызды ел екендігіне сенемін. Финляндия президентінің Қазақстанға сапары технология трансфертіне, инновация мен инфрақұрылымды дамытуға, су және өзге табиғат ресурстарын тиімді басқаруға тірек болатын экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңін бастауға ықпал етеді. Эльдар Бақпаев, Бақтияр Азаев, 24 кз, президент телерадио кешенінің көмегімен.